Бисмиллахиррахманиррахим. Аға, осы Қытай қазақтар туралы бір сұхбат жазып едік. Одан кейін оған Қытайдың ақсақалдары келіп, осы жерге шыраққа қатысып, осы туралы әңгімемізді жалғастырып кетсек. Әрине, енді мынау қазір бұның негізі қайдан пайда болып отыр? Біз осы уақытқа дейін қанша уақыттар болды енді айтып келатырмыз, Қытайменен екі ортада шекара дауы болады деген кезде. Үлкен бір мына сайттың беттерінде де қарсылықтар пайда болды. Ол қашаннан біз Қытаймен соғысып жүрген халықпыз ғой деп. Бірақ ол дау осындай рухани неге жалғасатынды ескертті, бірақ оны біз айта алмадық. Енді айналып келгенде сосын бұған біз амал да жасай алмадық шынында. Қолымыздан келмеді де ешқандай. Оған келмейтінше оның мұрын себебі болды. Осы шамалы ғана өзіміздің бұл ділдік деңгей дейді. Мысалы, менің сол қазір жазылып жатыр, жазбалар айтылып жатыр, осы өзінің ділдік деңгейі бар да көбісі түсінбейді. Өйткені түсінбейтін себебі оның ділдік деңгейі төмендеп кеткен да. Қарланып қалған, сосын ана мен неге мына кісі не айтып отыр дейді да, түсінбеймін дейді. Өйткені оның өзі ділдік деңгейімен, мен қазір ділдік деңгейім Абай Шәкәрім маталарымызға жоқ. Мен де әлі оған жеткен жоқпын ділдік деңгейге. Бірақ сол кісілердің ділдік деңгейіне жоқ сөздерді айтып жүрмін да, сондай. Осындай сөздерді айтып, осын жаздыр, енді жаздырып жатыр. Ал қалым жазбалардағы, мысалы көп жазбаларда мен жазып жатқан, шынында мен оны өзім де толық түсінбеймін. Өйткені оған мен ділдік деңгейім жетпейді да. Білемін оның не туралы екенін. Бірақ ақпарат беріліп жатыр, келді, соны жазылды. Бұл да мына ақынның өлең жазғаны сияқты. Жазылған өлеңдер де сондай. Мен аналы жазылып жатырмын, сөзді білемін оның, не екенін білемін жауап. Бірақ ішкі сырының көбісін өзім түсінбеймін. Өйткені оған мен ділдік нем жеткен жоқ қуатым. Ал оған ділдік қуатым жету үшін мен жаңа айтып кеткен, мына 10 үңгірден өтуім керек, қаным тазару керек. Оған менің маңымдағы әйелдерім де дәрежесі сондай көтерілу керек. Бұл жерде әйелдер төмен болып тұр да, әйелдік қуат жетпей жатыр да, оған шығу үшін. Осындай бір кедергілермен болды да, біз ата жолы өте төменгі ана жындылық деңгейде ғана қалды, ділдік деңгейге көтере алмадық. Содан кейін алған мына баталардың бәрі көбісі зая кетті, айтылған нәрселер орындалмайды, бізде қуат болмады. Қуат болмағаннан кейін бізде пәтуа да әлсіз болды. Енді қазір 30-40-тай осыны меңгеріп жатқан, Құранды оқып жатқан, қазір осы мен меңгерген ділдік деңгейге жалғанған да көбейді, 40-50. Соған жалғанып жатқан кез бір сенсің. Енді толық оған шықпаған менде сен жалғанып тұрсың жіп. Осылай үшін қазір көбейді. Түсініп қалды ма? Иә, түсініп қалды. Осында түсініп қалып жатқаның өзі сол, сен жалғанып тұрсың, осында жалғанып жатқан көбейіп жатыр. Осындай жағдайда енді бізде Алла тағаладан үкім келді. Енді сендер құрбандық шалындар деді. Сөйтіп те жиналып та мен садақамен енді түсімізді бекітіп жатырмын, түсіміз түзелді бәрі. Оттың басы түзеліп жатқандар бар әйтеуір, жақсылықта келіп алды. Сонан біз өткенде ірі қара шалдық. Ірі қара шалдықта ол қабыл болды, сосын бәрі бір қазық болып бекіді. Біз енді бұрынғы тектік ағашқа жалғандық. Көрдің бе? Сен де қазір соған жалғанып тұрсың енді. Яғни соған енді оны көбейіп жатыр. Осы көбейіп жатыр, біз қатарымыз көбейе береді. Осындай жағдайда енді біз тектік ағашқа жалғаннан кейін біздің сөзіміз енді мына Яссауи ба, жоғарғы жағал бабаларға біздің сөзіміз, тілегіміз жететін деңгейге жеттік. Бұрын қашық еді. Енді біздің үнімізді оларға жеткізетіндей енді қысқарды, ара қашықты қысқарды ғой. Күміс шіп қысқарды. Қыз қысқарғаннан кейін енді осындай уақытта мына сынақ енді сұрадық мынау Қытай қазақтары туралы. Осы қалай біз не істеуге болады деп. Сұрап едік, бізге жауап келді. Оларға енді құрбандық шалындырса, Алла тағалаға жетеді үндері, соныменен Алладан жәрдем түседі деді. Біз қуанып кеттік. Сонан кейін ғой хабар айтып, жан жаққа хабар айтқаннан осы жаңа кеше мына Қоянды ауылынан келді. Қоянды ауылына келіп қарап отырсаң, сөйлесіптің ол кісі енді ақсақалдар, олардың тазалығы, ділдігі әлдеқайда жоғары тұру керек қой. Бірақ қарап отырсаң, солардың ділінің өзі бізден төмен тұр өте. Үш адам келді. Біреуі қажылыққа барған, екеуі қажылыққа барған. Соның ана үлкен кісі тіптен ол түсінбей отыр, ана жаққа бар айқай шығарыпты. Мынау не айтып жүр? Машинамен алып келдім ғой аға. Кетіп бара жатқанда сөзін байқап түсінбеген сияқты болдым, бірақ аруақты қабылдамады. Аруақ деген не деген сияқты болды да, сонан ақ белгілі емес пе? Енді Қытай қазақтарының сонда үлкен ақсақалдары аруақ дегенді қабылдамай отыр, ол Құранда тұр ғой енді. Құранда тұр, қазақтың талай мыңдаған жылдар енді өмірі соны қабылдамай отыр да. Олар енді кеше ғана туып, енді өзінше бөлек қазақ болып отыр. Мен айтып едім кетіп бара жатқанда, машинамен алып баратырмын ғой.
аруақ қолдасын деген ширк қоспайды десем, қалай қоспайды? Ол аруақтан сұрамау керек, Алладан сұрау керек деген жағдай әңгімелер. Сен қой, олар үшін деген Алла деген біздің әлемімізден бөлек тұр да ол. Олардың ұғымында кәдімгі мешіттің дегенсіңдер, Алла деген ол басқа әлемнен бөлек тұр, аруақ деген ол басқа жақтан жаратқан келген дейді. Ол енді Алланың нұрынан жаратылғаннан кейін бейнеленгеннен кейін қалдырарым, тыңдап кетерміз. Иә, соны қосу керек. Енді мына сөздің ең соңғы сөз бір ауыз соқатерін айтайын. Бұл енді біз не ниеттейміз дегенде бір Алланы пір тұтып ниеттейміз. Алладан басқа бізге ешқандай бірден жоқ. Бірден. Алла ғана бір, Алла ғана жалғыз, Алла ғана құдірет иесі, Алла ғана біздің жаратушымызды, жаратушымыз. Сонан кейін енді осыған әйтеуір енді көнгендей болды. Көнгендей болған кезде енді шында енді ол жақтан келіп жатқандардың көбісі жағдайлар жоқ. Біреуі ана жақта. Мына жерге сұраққа қатысты ғой. Иә. Отпен тазарды. Ол жерде отырғанда екеуін іш өтіп кетті. Іш өтті, дұрыс қой, нұрға кірді. Бірден жаңа жаңа не кетті. Оны ем басталды. Енді сол ана жандық нелер қуаттар тасылай ем жүре бастады. Мен түсінбей қалдым, не болып кеткенін мен. Сосын енді барғаннан кейін, соны айтқаннан кейін, сөйтсе халықтар енді қанша дегенмен енді халықтың арасында көп қой үстінен. Сөйтіп ақша жиналғанда мешітке жиналған екен. Ал мешіттің имамы алыпты да. Бұны біз енді ана көмір жетпей жүрғандарға береміз, ол құрбандық дегенді олдан өзі анау абзал депті, ана ақшаның бәрін алып жұмсаймыз депті. Енді қан шығару керек қой, амал жоқ. Сіз осы жерден ақша беріп жібердіңіз. Мен ақша берген, иә, садақадан осы жиналған ақша осы сендер пайдаландырдың, оны біз енді олар айтты, ол енді қарыз алуға болмайды деп. Айналайын, мен халықтың садақаға жиналып жатқан ақшасы, мен телефонмен де айттым, халықтың садақа берген ақшасы ғой, біз бір қазақпыз ғой. Бірақ бұл Құдайдан түскен, сендер әуел бастаңдар деп отыр, сендер ниеттеніңдер. Осында құрбандыққа, осындай әруаққа қолдау сұрау арқылы Құдайға жететіні, әулен билер арқылы біздің тілегімізді Құдайға алдына жеткізетіні, соған сендер мойынсыну, сол керек болып тұр деп. Сөйтіп жүргенде біреу өзінің қойына кеп шалыпты. Бір қой салды, сонан кейін екінші қойды енді тықпала отырып, мен енді соның жаңағы екінші қойдың ақшасын бердім. Мына жерде Қабанбай батыр емес бір жерде жатқан, Ақбірен, Қарақыпшақ батыр жатыр, соның ұрпақтары жатыр, Ақбірен, Ақбарақ батыр. Сол жерден барып енді Қабанбай батырында белгісі бар, соны тілейміз деп сөйтпек, осы жерден оны ордадан шаласыңдар дейді. Ордадан шалдық, реттедік қой енді. Бұл екеуі кетті, енді тағы да біреу шалды деген хабар келді, үшеу енді. Көрдің ба, осының өзінен бізге хабар келді. Енді мынадай 700 ана қамауда жатқанның 700-нің аруағы көтерілді. Яғни қабарға жалғана бастады. Яғни аруақ көтерілді деген олар енді Алладан сұрайды ғой. Аруақ қандай мейлі сенің әулиенің аруағы болсын, пайғамбардың аруағы болсын, Құдай рұқсат бермейтін болса, ол аруақ ештеңе істей алмайды. Бірақ біздің арамыздағы тұрған байланыс ғой аруақ деген. Алланың берген қуатын бізге жеткізеді. Өңдеп бізге еткен Алланың тікелей қуатты біз ешқашан да ала алмаймыз. Бұл да осыны көбісі түсінбейді да, сенің мына біздің мысалы телефоның тұрған, ол бар болғаны бесақ болтпен жұмыс істейді. Ал енді Алладан келетін қуат, анау тұрған 110 мың вольт трансформатор дейді. Сонан қуат энергия шықты ғой, ең шоң жолда қаншама трансформаторлар тұр ғой енді, соны бейіндеп келеді да, жарық кел, сен жарық кел, мына жарықтың өзіне сен ана телефонды қуаттай алмайды екенсің. Но ортада сен сол сияқты әруақ деген сондай дәрежесі. Әр қайсың сол беріп кеткенде бізге өзіміздің ата-бабамыз әруақ бейіндік береді. Ал ол тікелей біз әулиенбелерде мысалы Ясауи бабадан, Арыстан бабадан арқылы біз қуат алатын болсақ, біз өліп қаламыз. Оған шынамаймыз. Осындай ғой әруақ деген. Сол сияқты біздің тілегіміз біздің әуелі ата-бабамыз әруағына барады. Сол әруақтан соны Құранда тұр. Алла бір тұтас тілектерді қабыл етуші дейді. Жеке-жеке емес. Бұлар айтады, мен Аллаға тілегім жеткіземін. Құранда тұр ғой, Алла бір тұтас тілектерді. Біздің бүкіл неміз бір тұтас, өзім қауымыздың қыны, біздің ата бар әруағы біз үшін тілемейтін болса, біздің тілегіміз жетпейді. Мен сен намаз оқи бер, сен төбеңнен тұрып сұра, мейлі, егер де сенің атаң әруағы риза болмады ма, ол сөз үзіліп қалады, сым үзіледі. Кім шып қой, барқылады ғой. Осы жағында ол да тұрған, ол жаратылыстың саны ғой енді. Осындай жағдайда енді ана ата-бабаның аруақтары 700 сондай тұрды деп. Енді солар арқылы жеткізеді ғой. Енді ар жағында тұр, енді бір жылқы бір сиыр сойылу керек деп. Енді мен қазір соны
қарап отырсам, енді көбісі енді түсіне ма, түсінбей ма, жан жаққа ұнамадыр, мен соларына өзіміздің топты қосайық біз. Жаңағы тағы да бөлек біз осы қор, мына есеп сен шотының асына ашайық, Айболаттың асына, соған біз жинайық та, енді сол ірі қараны, біз енді Қытай қазақтарына берген бауырымыз ғой енді бәрін айналып, бір тан. Соларға бізге жәрдем болсын, халық соған жиналсын, мейлі біреу 100 теңгесін болар, 200 теңгесін болар, біз соны сол әулен билерден басынан барып сойып Құдайдан тілейік. Ондай жағдайды не болады деп отыр. Сол енді бұл енді 300 күнге созылады деп отыр. 4 негізі 4 жылға созылады деп. Бұл Қытайдың саясаты, ол енді оны бірден алып тастай салмайды ғой. Оңдан мына күн жылыда егер де біз сол халық тілейтін болса, әулен билеріміз қолдайтын болса, бұл батыр бабаларымыз тұрып сол сұрған Қытай қазақтарының олар төмендеп кеткен олардың әруағының тозақтан шығуына жәрдем беретін болса, солай болу керек. Әруақ әруаққа жәрдем береді мінекей. Ол пайғамбардың хадисінде тұр. Әруақ әруаққа жәрдем беретіні. Пайғамбар, Ибраһим пайғамбар бір бай болған дейді, айта кетейік. Соның құлы барған екен. Сен өліп қалыпты, сол құлы өлгеннен кейін байда бір күні өледі. Бір күні қараса, ол дозақта отырса, оның құлы дейді, Ибраһим пайғамбардың қасында жүр дейді. Сосын айтады, пайғамбар осындай, не жіберіңіз, ана қасыңызда, анау менің құлым еді ғой десе жұмсаған. Жоқ, ол құлым емес, енді бұл періште болды дейді енді. Ондай болса, сол енді анау періште мен үйіме таниды ғой, мен үйіме хабарын айтсыншы, мен қиналып жатырмын дейді ғой. Жоқ, оны жіберуге болмайды депті. Жібере алмаймын депті. Олай болса, депті ол тағы да, сіз пайғамбарсыз ғой, сіз барып айтыңызшы мен үйіме. Маған бұл жәрдем берсін, қиналып жатырмын. Жоқ, мен де бара алмаймын деп. Сол неге? Өйткені ол ана байдың өзінің баласы, соны өзінің сол ата-бабаның аруақтары қаламаса, ол болмайды, болды мінекей. Ары үзілді деген. Осындай ғой, жеті ата деген сол. Біз қанша біз дұға жасайық, қанша бір құлшылық жасайық, біз сопы болайық, тақуа болсақ, біздің жеті ата аруағымыз жалғанбайтын болса, біздің тілегіміз Аллаға жетпейді. Біз тек өзіміз тағдырымызға сәйкес қана өмір сүреміз. Тағдырымыздың жақсылықтары менен жамандықтың кетіреміз да, ал бірақ негізгі тілектеріміз Аллаға жетпейді. Міне осындай жағдайда қазір енді Қытай халқын көтеру үшін сол кезіндегі анау өлген сол жерде қаншама мына қызылдардың несінде алтынды жолда қалды. Сол әруақтардың басын көтеру керек. Сол үшін Қытай қазақтарының бәріне құрбан жалдыру керек. Бүкіл ауылдарда сол қалшалған құрбанын етін жемек. Сол Қытайдың өзіне соларға беру керек. Шалдырмайды ғой олар. Неге? Биліктері. Не, билік шалдырады, себебі оған сен мешітке барып намазға тыйым салып жатыр. Мешітке тыйым салып жатыр, тасбиқке тыйым салып. Бұл деген құрбандық қой, бұл сауап жасау. Сол Қытайдың тұрған анау не сауап түрінде соның тұрған жетімдер үйіне өткізуге болады. Солай қылып біз сондай көмек беріп жатырмыз деген болады ғой, әр нәрсені қулық жасауға болады ғой. Осындай деп бір Құран оқыса. Ары өзі Құран оқи береді ғой. Біз бұл жағдайда олар сойғанбыз, біз қатым Құран оқып отырамыз. Күнде болса, күнде қатым Құран бізге тізім беріп тұрса, тіптен сол тізімдерге байланысты қатым Құран оқып отырамыз да. Біздің жәрдеміміз. Біздің жәрдеміміз сол, өйткені біздің қатымымыз Құранды қабыз қабыл қылып отыр Алла Тағала. Алла Тағала біздің қатымымыз Құран қабыл отқаннан кейін, бірақ біз кез келгенге енді тыйым саламыз. Өзіміздің қана қазақтардағы жалаңаш жүретін маған қатым Құран оқып бергендерді енді біз тыйым саламыз. Олар әуелі не істеу керек? Әуелі дәретін алаусын, бұнаусын, сондасын, тайындасын, шариғат үкіметіне кіріп әуелі кірсін, сонан кейін бар. Әйтпесе қазір осы көбейіп бара жатыр да, маған қатым Құран оқып берші, жеті адам оқып берші. Соңғы жақсылық келеді, хабар келеді ғой. А бірақ енді пайғамбарымыз қабыл болмайтын дұғадан сақтандың, біз де сақтануымыз керек. Өйткені ол арсыздықпен жүретін болса, оны біз қатым Құран оқып беріп жатырмыз, ертең оны жоғалтып алады. Ертең оған да біз жауап береміз ғой. Неге айтпадыңдар деген. Осында енді қазір мына бізді көріп отқандар болса, ағайындар, бұл Алланың хикметі. Осы арқылы біз енді өзіміздің ел билігімізде мына мастанған білімді қауым, біздің мас қапшылар, мынау осылардың бәрі шетіне мас қой жиналар, осылардың есін жинауға біз Қытай қазақтарына көмектесу арқылы біз осы бір жағынан өз ата-бабаларымыздың да сондай құдіретінің хикметін, әруағын көтереміз, сол Алланың алдында қызмет жасауға қоямыз. Мінекей ол әруақ көтеру деген ол барып жаңағы молдалар айтқандай ой бақта жатып қордың қызын сүйіп бір демалу емес қой, ол жұмысқа тұрады, сапқа тұрады. Ол соғысады біздер үшін, мінекей Алладан тілейді, Алланың алдында жалбарынады. Міне осы әруақ көтерілді деген сол. Біздің екі ортадағы елшіміз ғой әруақ деген. Алла мен екі ортадағы. Мұхаммед пайғамбарымыз мәңгі елші қайда? Ол тірі емес қой. Біздің қатар жүрген жоқ қой. Оның несі? Әруағы ғой елшісі мінекей. Сол елшілердің сапында тұрады. Сол Құранда тұр ғой. Ләйлә Мұхаммед расулуллах. Алланың мәңгі елшісі деп.
Одан басқа елші деп тұрған. Ол неге? Ол кім ол енді? Ол әруақ ғой. Әруақ жоқ болады. Енді соны олай болса, адам өлген адам бар, жын болатын болса, Мұхаммед пайғамбарымды әруағын жын деп атайық. Көр, осы ғостана көрініп тұрған жоқ па? Көл шақада көлді. Айтқанда өз-өзіне противоречие сезіледі. Бәрі өздеріне соны ақылының қысқалығы ғой. Соны шамал ақылды ұзартса анаған ойланады да. Осын мына әсіресе мына өзіміз қазақ ағайындарымыз осын керемет, осы ажушы жұрттың бәрін осы ақыл беріп жүргенде шамал ойланар еді да. Бе шында қарасам біз ләйін лақыл Мұхаммед расул деп Мұхаммед пайғамбарымызға табынады екенбіз ғой. Аллаға сыйынып, рухына. Рухына табынып тұрмыз ғой, әруағына. Әруағына. Рух дегеннің өзі, біздің өзі, рух деген өз бейнеленген, бейнеленген ол Алланың қандай сөзі? Ол рух бұл ғайбат күшті болу мүмкін. Ол жында рух. Жында рух. Әруағына. Иә, сондықтан әруағына Мұхаммед пайғамбардың періште ғой, Мұхаммед пайғамбардың әруағына біз табынамыз мінекей. Ла иляха илля Мұхаммед расул деген сол табыну ғой енді. Әлбетте біз енді қазір қазақ ата дәстүрін біз аяғынан тұрғызып бір әлемге қазақтың шынды мықты діні бар екенін тағы дәлелдейміз. Егер де біздің қазақ бабаларымыз сопылықтың жоғары дәрежесіне жетпесе, ол әулиелікке сонда жетпесе, біз 100 жерден құрбандық шалып неғанмен ол жетпесе еді. Бұл жерде не болады? Бізде мына қазір діннің басын орындасақ, соның аяғы сол бізде қазақ халқында тұр. Ал енді дәл осындай жағдайды мысалы арабтар ондағы момент, арабтар деген Меккеде қаншама құрбандық шалынып отыр ғой. Неге олар өздерінде қиямет болып жатыр? Өйткені оларда дәл біздердің қазақ еліндегідей дін аяқтаған жоқ. Мұхаммед пайғамбарымыз бен сахабалардан басқа. А бірақ олар Мұхаммед пайғамбар сахабалар ол әлемге ортақ. Сол айтып қойған, олар әлемге ортақ. Енді сонда бізде Аллаға жақындап Миғражға көтерілген 70 әулиеміз бар екен. Бізге Алланың алдында осында қызмет жасаушы қаншама енді біз осыдан біз оның жаңағы оның біз ең діннің ғана басын орындайш абыл қалып құрбандық шалып сосын тілесек Алла тағала біз әулиен билеріміз Алла тағала тілегімізді жеткізеді. Енді қазақтарына қандай әрекет жасау керек? Қытай қазақтарына қазіргі жағдайда біз енді қандай жағдай өтті енді мына осы есепшот сенің шотыңнан соған 100 теңгеден жазып қой 100 теңгеден болсын 200 теңгеден болсын 50 теңгеден болсын мейлі арамдап ең болмаса қостың да ниеттің мінекей шынымен мойындадым деп сенім ғой енді бұлар айнытқанда сендің шынында осындай біз құрбандық шалғаннан Алла бізді құтқарады екен деп бұл қазақтарына құрбандығына арналған құрбандығына арналған соған арнаулы бұл есеп шот бұл ата жолынікі емес ата жолынікінде бұл тек бұл құрбандыққа қалай жиналады жылқы болса жылқы соямыз қалай жиналады бұл қай жерден бізге тапсырма беріледі бекет атаның басына десе бекет ана арыстан бабаның басына арыстан баба абай атаның басына десе абай атаның тіпті мынау қытайдың шекарасындағы бір әулиелердің біз соған осылай қылып біз енді соны ақшасын жіберіп сол жердегі халықтарға шалдырып отырамыз сөйтіп өзіміз осы жерден құран оқып отырамыз бұл енді бұдан енді не болады деп бұдан ертең сонда біз ертерек осыны ұндырсақ ертең күн жылғаннан кейін қытай жерінде алапат жойқын жер сілкіністері болады қирай бастайды осының бәрін ескерту бастау керек сол кезде бастап оларға қорқыныш кіреді олардың біздерді тәрбиелемек түгі өздерінің қай қасіретін жөндеуге уақыттарының мұршасы келмейтін болады да соған жеткізіп сөйте сөйте барып оларды жаңағы осындай өлім арқылы иманға шақыру керек міне бұны біз енді қытай қырылсын деген емес ол да құдайдың бір халқы ғой сол өлім арқылы оларды иманға шақыру керек сол қытай қылын исламға кіргізу керек сол біз қазақ дінінің әлемде ең биік екенін біз осылай хикметімен түсіндіру керек бәрі хикмет екен құдайдың хикметі бар жерде яғни дін бар мінекей сол арқылы енді халықтың мына ғалымдарды әлемді біз ата жолына бұрсақ әлі біз дайын емеспіз сол ата жолындағы қазір өздерінше мақтанып бұрынғы ағылдың кезінде біз кәрімет болдық деп қазір неге буып сіңген сол халыққа соны түсіндіру керек оның егер де мына дұрыс мына тақуалық жоқ болса жеті өрісі дұрыс болмайтын болса маңдай көз ашық болмайтын болса ол көріпкел емес келіп осы қазақтың ата жолының осы қазір құдайдан кейін хабарын соны меңгеру арқылы біз қытай емес бүкіл әлемдегі бар қазақтардың дәрежесін көтереміз мейлі америкада болсын мейлі осы қазақ деген осындай ұлы халық екен дегенді оны көтеретін қазіргі жағдайда осы қазақ елінде өзіміз мына сіздер біздің қанша дегенімізбен қандай керемет осындай бір тақуалық ұстанысын түркиядағы мына басқа елдердегі қытайдағы моңғолиядағы қазақтарға қарағанда біздің қазір мына жердегі қазақтың мына кер жазбасымен кириллицамен дамыған жоғары дәрежеде тұр оны тек қана тазарта білу керек тазартқаннан кейін шында
ертең қосыла береді, көбейе береді. Жаман емес, Қытай қазақтары да өзі, мына моңғол қазақтары да бар, сол тілді меңгеруге түседі, бірақ олардың бәрі айналып келгенде сол кириллица мен жазуға тура келеді, кириллица мен тыңдауға тура келеді. Сол Абай Шәкәрімді осы кириллица мен оқып меңгеруге тура келеді. Халиф Алтай аудармасы ғана осы тек Құранды сосын тағы да ақылды қалай өсіруге болады десең, неге түске қалай жанады десе, осы айналып келгенде осы Халифа Алтай аудармасынан басқа аударма жоқ, соны оқу керек. Бұны мен неге айтып отырмын? Біздің айтқан сөздерімізді халық өздері тексеретін болу керек, рас өтірігім. Бұл енді айтып отқан жоқпын ба? 300 күнге созылады деп отыр, 4 жылға созылады деп отыр бұның бәрі, әрі несі. Оған созылсын не істеу керек? Бұл үшін тек қана ол құрбандықпен шектелмейді ғой. Біз Құдайдан хабар алдым, мен соны айтып отырмын да, күнде айтып отқан Құдайдан әрқайсым жеке-жеке хабар алуды меңгеру керек. Ол хабар немен келеді деген кезде, жеті атамен жалғанумен келеді. Ал тағы да, жеті ата жұрт, мені сен Қытайда бол, Моңғолда бол, жеті атамен жалғанып барып сенің маңдай көзің ашылады. Бұл сол маңдай көз ашылып, осындай қасиеттерді Қытайдан да, Моңғолдан, Түркиядан біз дайындауымыз керек. Осы жердің мен ата жолын көтеру керек. Бұлар тек қана осы мен шынымен біздің ата жолының хақиқатын сендер дәлдеуге жәрдем бересің. Осыған амалменен. Осы амалменен. Ал қалған оны ар жағында амал әлі айтыла береді, ол көбейе береді. Жаңағы ақсақалдардың енді ең жоғарғы түсінгені биік дәрежесі кеше ғой, қарап отырсаң, ол сіздердің ақсақалдардың, осы Қытай қазақтарының өзі біздің қарапайым осында келіп жүрген, әлі ол аққу да емес, сұңқар да емес, бұндай май болады, сендердің деңгейлерің төмен тұр да, түсінігі әруақтық білім туралы. Айналып келгенде біз әруақтық білімге келіп тірелеміз бұл. Жан ғылымында келіп тұрмын. Жан ғылымы қазір Қытай қазағы болсын, Түркия болсын, мейлі қай қазақтарың болсын, жан ғылымы қазір тек қана өзімізде ғана тұр биік мінекей. Соны меңгеретін осы қазақ жерінде бізде тұр білімі. Жақсы. Ал аман болайық ағайындар.